Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli mo'min musulmon birodarlar va konkursning qatnashuvchilari, ko'pchilikning so'rovlari bo'yicha konkurs uyushtiruvchilarining bosh savunda turgan Umar damla bilan buyursa, mayak yurgizamiz. Basa kanalga qatnalib yozilib qo'yin, unutmangizlar turganlar. Sababi konkurs turali va boshqa masalalar turali ma'lumotlar cheklanib turadi. Damla xush kelibsiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jalolobod oblasti musulmonlar qaziyati, Bazaqurg'on rayonidagi xatibiyati, Jana imom Termiziy medresesi payg'ambarimizni yaqindan tanilatdi kitob o'quv konkursini jarayalaydi. O'quvchi kitob suyukli payg'ambarimizning sifatlari, jinuchiga umra safarini yo'llama beriladi. Qattalig'i uchun nomerlar 0554 150062 0707 3692 95 WhatsApp nomer 0774 4856 32 Media nuqtosh Jalolobod mamlakatlik tele radio kompaniyasi. Damla aytsangiz, konkursning o'chiruv ishlari qanday yurib ketadi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Konkurs hozir Xudoyga shukr, odamlar shunchalik ko'p qatnashib, qiziqqanlar shunchalik bo'ladi deb o'ylovdik. Xudoyga shukr, bizning tilaklarimiz o'rindalib, mana shu kitobni arg'aysi saqdan olishib, o'qib atganlar shunchalik ko'p qatnashib, bu Qirg'izistonning bulun burchining teleylikdan tortib, yog'iz ko'rgacha qatnashib. Bu kitobda bor hadis ekan da damla. Кейбір хадистер башқа бір хадистерге қарама-қаршы келеді екен. Емі үшіндай хадистерден қантып сұрауы түзілуі мүмкін? Біз сұрау жауаптарды мысалы азыр түзіп бастадық, бұйырса. Хадистердің қарама-қаршы болатқан кейбір хадистер, мысалы имам Термизи риуаяты бойынша болады бұндарды. Қарама-қаршы болатқан жалғысым ихтилаф болатқан хадистерді албаймыз. Бір ғана иттифак болған, бар жоғы біріккен риваяты тура болған хадистерді ғана алып тестке жазып келеміз. Конкурс қандай тәрізде жүргізіледі және қанша сұрау болады? Конкурс тест түрінде болады. Тест түрінде болғанда конкурста 100 сұрау болады. 100 сұрауды, әр бір сұрауды 4-тен жауап болады. 4 жауаптың біреуісі ғана тура болады. Варианттар болады. Тест бір ғана қырғыз тілінде жүргізіледі. Конкурс қайсыл жерде ұйыштырылады? Конкурс бұл Базарқорған районында болады. Біз 2-3 күн алдын қайсыл жерде болыштығын дағы бір сыйра жариялаймыз бұйырса, негізінен Базарқорған районының бор-борында болады. Тесттен бір қанша адамдың балы бірдей болып қалса қантып жеңушіні шеше аласыздар? Қарап көрсек, үшіншалық жақсы оқып, жаттаған зейіні күшті қатысушыларымыз бізге байланысып шығып отады. Бұйырса, ұшыл жиынтығында, мысалы, 5 кіші 100-ден 100 алып қалса, 100%-ға жауап бергендер 5 кіші олып қалған болса, бұларды автоматически біз чүчі құлақта аштатып, біріншіден 5-ші орынға чейін ұшыларды чечіп аламыз. Конкурсқа қандай тәрізде қатталып жатышады? Біз атайын адистерді, бұл бойынша адистерді дайындағанбыз, іштеп атышады. Қатталғанда атайын ұшыл WhatsApp номер, телефон номерлер бар, WhatsApp номерге аты фамилиясын жазып, яшаған жерін ұшындай ере телефон, WhatsApp номерін жылбысын өзінің байланышқан ұйылдық мобильдік аппарат, мобильдік телефон номерін қалтырса болады. Ал кішіге біз немеден конкурстан 2 күн 3 күн алдын хабарлайбыз. Сөзсіз түрде чалып айтабыз. Егер де телефон номерін өзгерткен болса, анда чалып мен фамилиям мында Ахметов Ташмет деп мысалы үшін айтып, біздің номер өзгерді деп баштан жаздырып қойыш керек. Қой ақсағы менен жүз демекші, конкурс күні де кечіккендер болады емес пе? Ошол кечіккендерге қандай шарттар түзілген? Жана тесттің жауабы қашан шығады? Біз кечіккен адамдарды ашығы 20 минутке чейін күтеміз. Қырғызстанның қайерінен келсе да, анткені біз ерте келген адамдарды күттіріп қойбашуыз керек, адреті қарашуыз керек жақыт екен. Кечіккендерге 20 минут қана күтеміз, андан кечіккендерді кіргізе албайбыз. Бірок біз тестті текшеру бізде 4 күнге чейін созылаттағы 5-ші күні жауапты айтамыз бұйырса. Кітепті оқып қойып өле жетіштігі үшін мүмкін болса жаттап алған дағы жақсы ба?
Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын кандай жүрүшүн, кандай турганын, кандай жегенин, кандай басканын, ыйлаганын, тамашалаганын, отурганын, турганын, ойгонгонун, пайгамбарыбыздын сүйлөшкөнүн, пайгамбарыбыздын мамилесин, пайгамбарыбыздын кандай сүрөттө көзү кандай болгон, басканы кандай болгон, пайгамбарыбыздын кармаганы кандай болгон, учурашканы кандай болгон, айтор татымы кандай болгон, негизи мунун бардыгын билгибиз келген болсо, бул китепти жатта бере турган даражада көп окушубуз керек. Колдон келсе жаттап алсак, бул өзүбүздүн келечегибиз, пайгамбарыбыздын кандай экендиги жөнүндө жакшы так туура маалыматка ээ болот элек. Тест кайсыл күнү болот? Тест 26 май 2019 жылы болот буюрса. Мына ушул айдын 26-сында болот буюрса. Алла ыраазы болсун дамыла, атайын убактыңызды бөлүп бизге келип бергениңиз үчүн. Дагы да ушундай жакшы иштерди жүргүзө бериңиз. Ишиңизге ийгилик каалайм. Рахмат, айтканыңызга сын рахмат. Жалал-Абад облусу мусулмандар казыяты, База Кургон райондук катыбияты жана Имам Тирмизи медресеси пайгамбарыбызды жакындан тааныйлы аттуу китеп окуу конкурсун жарыялайт. Окулуучу китеп сүйүктүү пайгамбарыбыздын сыпаттары, жеңүүчүгө умра сапарына жолдомо берилет. Катталуу үчүн номерлер 0554 150062 0707 36 92 95, WhatsApp номер 0774 48 56 32, медиа өнөктөш Жалал-Абад мамлекеттик теле радио компаниясы.